италия күрі жолдарындағы май құю бекеттері тегіс жабылға тұр себебі мұнай компаниялары үшін мұндай станцияларда қамтамасыз ету тиімсіз бола бастаған нәтижесінде қаржы бөлінбей қойды бұған май құю бекеттерінің жұмысшылары наразы ірі магистральдардағы станцияларда еңбегі түшілер жаппай бас көтеріп жатыр италия магистральдарында 450 жүз елуге жуық май құю бекеті тәулігінен жиырма сағат бойы тұмбай жұмыс істейді бірақ олардан түсетін пайда мардымсыз тең жартысы тіпті өзін өзі ақтамайды дейді мұнай компанияларының өкілдері сол себепті қайта құрылым жасап темсіз станцияларды жабу туралы шешім қабылданған алайда бұған май құю бекеттеріндегі жұмысшылар қарсы өткені бір ғана мынадай станцияда қызмет көрсететін адамдардың 28-і бірдей жұмыссыз қалатын түрі бар жүйені қайта құрылымдаудан қарапайым жұмысшылармен қоса осы саланың арқасында нан тауып жүрген қаншама адамның тағдыры қол ұшында тұр мұнай компанияларының мұндай қадамға баруына сатылымның күрт төмендеуі термелеп отыр бұрын май құю станцияларында жылына 4 миллиардтай литр жанармай сатылса қазір бұл көрсеткіш 2 миллиардқа дейін азайған Өткенде қатаң үнемдеу шараларына үйренген италияндықтар жолға қажет қосымша бензинді қаладағы құны бекеттерден құйып алуға дағдыланып алған ал баға айырмашылығына келер болсақ күре жолдарға қызмет көрсететін операторлар май құю бекеттерінен қосымша салық жинайды осылайша олар үкіметтің жолдар жүйесі басқармасына байланысты сенімін өз пайдасына асырудан тайынбайды дейді май құю бекеттерінің басқарушылары федерациясының президенті италиядағы күре жолдар ақылы оларды салатын мемлекет бір қызығы мемлекет тарапынан кепілдендірілген қызметтің көмегіне жүгіну үшін жүргізуші жол ақысын төлейді оған қоса жол бойындағы кез келген игілік үшін екі есе ақша жұмсауға тура келеді өйткені магистраль операторлары пайда табуға болар ешбір дүниені қалт жібергісі жоқ жанармайдың әрбір литрінен түскен ақшаның он пайызы яғни шамамен 15 центі жол жүйесі операторларының қалтасына кетеді екен салық мөлшерін сәл азайтсақ жүздеген жұмыс орнын сақтауға мүмкіндік пайда болады дейді мамандар бұл мәселені қазір экономикалық даму министрі өз қолына алды осыған орай алдағы аптада қос тарапқа тиімді шешім шығарылуы тиіс олай болмаған күнде май құю станцияларының жұмысшылары тағы да жаппай бас көтереміз деп уәде беріп отыр қарагөз тұрмағамбетқызы юлия ганчар масимлян вольпе италия